жұмыс берушілер вакциналау паспортын тексер алмайды және қызметкерлердің екпе салдырмау туралы шешіміне жауап бермейді ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілі даулы мәселеге қатысты осындай пікір білдірді басқарма төрағасының орынбасары олжас ордабаевтың айтуынша кәсіпкер өз қызметкерлерін вакцина салдыруға мәжбүрлей алмайды өткені қазақстанда екпе салдыру ерікті түрде жүргізіледі дей мен вакцина салдырмаған қызметкер үшін кәсіпкерге айыппұл салынуы ықтимал бұл да заңға қайшы келуі мүмкін сондықтан жұмыс беруші санитар дәрігерлердің талабын орындай алмайды байланысты байланысты атамекен бұл мәселені ведомствоаралық комиссияның күн тәртібіне шығарған болатын қазір тиісті мемлекеттік органдар кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп заңдағы қайшылықтарды жоюды бастап кетті көрші елдерде вирустың жаңа толқыны басталды сондықтан атамекен кәсіпкерлерді келуші статусын тіркеуге жауаппен қарауға шақырады өйткені күн сайын қызыл статуспен шамамен 200-ге жуық азамат қоғамдық тамақтану нысандары сауда орталықтары базарлар мен кеңселерге өтуге әрекет етеді еске салайын халықтың басым көпшілігі вакцина салдырғандықтан күнігеше карантиндік шектеулер жеңілдетілді енді қарттар мен балалар үйіне баруға рұқсат түнгі клубтардың да жұмысы жанданды бірақ оған тек жасыл статусы барлар кірет. ашық жобасына қатысатын бизнес нысандардың да жұмыс уақыты ұзартылды жасыл аймақтағылар түнгі үшке дейін жобаның көшбасшылары тіпті таңғы беске дейін ашық болады ал сар аймақтағылар түнгі бірге дейін ғана жұмыс істейді